ортаңды тұзды, құмды жерде өсетін сексеуілді біз бала кезімізден жақсы білеміз. Ауыл адамдары қызуы қуатты болғандықтан қысы жазы тұрмысында отын ретінде пайдаланып келеді. Мемлекет басшысы елімізде орман қорын молайтып, орман шаруашылығы қызметкерлерінің айлығы 100%-ға көтеру жөнінде тапсырма берген еді. Қазіргі таңда бұл бағытта жұмыстар Жамбыл жерінде жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Мысалы, Мойынқұм ауданындағы Көктерек орман шаруашылығы мекемесінде 2400 гектар жерге сексеуіл ағашын отырғызған. Қолайлы жағдай қалыптастырып, қырағы күзет жүргізгендіктен қазір аң құс та көбейіп келеді. Сюжет көрейік. Жилде жеткіген қара құйрықтар бір кездері жойылып кетуге шақ қалған еді. Тиісті шаралардың дер кезінде қолға алыну нәтижесінде қазір саны 300-ден асып отыр дейді орманшылар. Жалпы Жамбыл облысының Мойынқұм аймағында 50-ге жуық жабайы аң құс мекендейді. Алайда әр қилы жағдайға байланысты қызыл кітапқа енген түрлері де аз емес. Оларды қорғау, көбейту бағытында орманшылар тынымсыз еңбек етеді. Күннің ыстық суығына қарамай жеріміздің байлығын қорғайды. Ерекше құрылған табиғи аумақ болғаннан кейін бұл жерге бетербатты адамдар, басқа да адамдар аң аулауға, басқа да жағдайға кіруге тыйым салынған. Себебі ерекше құрылған табиғи аумақ болып жатады бұл жер. Сондықтан қазіргі таңда сексеуіл отынына запрет білесіздер. Орман қор жерінде сексеуіл өте жақсы өсіп жатыр. Өздігінен осы күнге дейін 20 мың гектар жер өздігінен өсіп шыққан орман қорын көмкеруге және қосылды. Оны енді орман қоры күзеті жұмысының нәтижесі деп ойлаймыз. Көктерек орман шаруашылығы 468 770 гектар жерді алып жатыр. Мұнда қызыл кітапқа енген қарақұйрық, арқар мен ителгі құсы тіршілік етеді. Оларда браконьерлерден сақтап, емін-еркін жүру үшін орманшылар күн сайын рейдке шығады. Жануарлар дүниесін қорғаудың тағы бір тиімді жолы орман алқабын көбейту. Осы мақсатта биыл мекеме қызметкерлері 2400 гектар жерге сексеуіл тұқымын сепкен. 2400 гектар тұқымнан сексеуіл тұқымын септік. Және 800 гектар жерге көшетпен отырғызу үшін жерін жыртып дайындап қойдық. Ол жұмыстар енді келешекте 2024 жыл көктем айында басталады. Бізде енді қазір Көктерек орман шаруашылығында бүгін рейдтік шаралар барысында өздеріңіз байқағандай бүгінгі таңда 300-дей қарақұйрық санадық. Енді ол мұрадан мұраға қалып жатқан ата-бабамыздың бізге қалдырған аманаты, сол аманатын біз келесі ұрпаққа сақтауымыз керек. Шаруашылықта 8 трактор мен бірнеше өрт сөндіру техникасы бар. Жалпы саны 68 адам жұмыс істесе, оның 20-сы орманшылар. Биыл жылы 100% толықтай қосылды орманшы қорықшыларға. Қазіргі санатта айлық енді былай келгенде бұрын қарағанда өте жақсы. Қазір сол айлықтың арқасында айлық жақсы төленуіне қазір қызығушылық туғызып жатыр. Бұрынғы уақыттарда мамандар тапшы болатын, жұмысшылар тапшы болатын. Қазір осы айлық көтерілгелі бері жұмысқа келушілердің саны артып келеді. Білікті мамандардың тынымсыз еңбегінің арқасында табиғат түрленіп, жануарларға қолайлы орта жасақталады. Сала қызметкерлері алдағы жылы да ауқымды жұмыстар атқаруды көздеп отыр.